Ал ендеше, баршаларыңызға ассалаумағалейкум! Сіздермен бірге Зага. Бүгінгі видеода біздер дейтін өте кереметтей Free Fire ойынындағы ең донатерский, ең әдемі, в общем, бір көрсең, көре бергің келетін, басың кетіп қалатын, почкасы жоқ, в общем, почкасынан айырылған адамдардың аккаунттарына обзор жасайтын боламыз. Видеомыз басталмастан бұрын арнаға тіркеліп, осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше, мен дейтін көп сөйлей бермей, видеоны бастайын. Ал біз өте кереметтей видеомызға кеттік. Так, короче, достар, біздер дейтін өте кереметтей видеомызға да оралдық. В общем, тағы да айтып кететін жағдай, в общем, видеомыз басталмастан бұрын, в общем, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал ендеше, бізде бірінші бізде аккаунт, в общем, бізде, так, Бон Латрикс дейді, в общем, бізде ютубер және де бізде 332 799 лайк бар екен. Және де біз лайк басып, 332 800 етіп қоя салайық. Және де бізде көріп отырғандарыңыздай, ебать, мынау қыз ба? Мынау қыз ба? Да, ну, мынандай қыз болатын болса, өлә, не деген эволюция! Мына қараңдар, в общем, жеті, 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 мынау төртеуі де жеті. В общем, не жоқ мынаның аккаунтта? Мынаның ішінде бәрі бар мынада. В общем, Free басталғаннан бастап мынау ойнап келе жатқан біреу сияқты, 70-ші уровень. В общем, бірақ бұл тек қана андай игрок екен, донатер, в общем, донат салатын игрок қой. В общем, көріп отырғандарыңдай, бізде мынау, тоқташы, мынау не? Мынау үстіндегі анау Сакура емес пе, иә? Мынау, иә, Сакура ма мынау? Кицуне дейді. Кицуне ме еді? Ё, золотой Сакура шығып қойған ба, не, уже? Золотой Сакура, ё, достар, золотой Сакура уже бізде шығып қойған екен. Осындай ма еді Сакураның қызы? Сакураның қызы басқа емес пе еді? Розовый емес пе еді онікі? В общем, сондай мынада уже, в общем, золотистый дейді, в общем, сондай. В общем, так, енді успехтерін көретін болсақ, бізде, так, в общем, отряд жағынан көретін болсақ, нөл, бізде КБ жағынан, так, нөл, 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 нөл. В общем, былайынан көретін болсақ, в общем, бәрі нөл екен. Енді қалай көреміз? В общем, былайынан көруге болады екен, айтпақшы. 1600, 1623 катка ойнаған отряд бойынша, победасы 209, 5536 киллі бар. Дуодан, так, 89 рет ойнап, 13 победа және де бізде 230 киллі бар. И, так, солодан 63-ін ойнап, оның алтауын бізде победа етіп және де 190 килл жасаған екен. Осыны көретін болсақ, бізде 3 те 33, по идее, былай, былай, былай болады. 3 те 33 деген нормально. Мына жақта 3 те 92, мына жақта, так, 3 те 3 екен. В общем, үш екен осы, былай, былай. Так, енді отряд, ойбай, рангтен көретін болсақ, так, бізде средний урон в матч дейді 844, средний, орташа уроны. Поднято деген үш, рейтинг 7 те 2, так, выстрел в голову екі, хедшот бізде 28,5%, нокдаун деген бізде, так, жеті, победасы 100%, МВФ бізде нөл екен. В общем, осындай бірінші аккаунт бізде кетті. Ей, ойбай, а, жоқ, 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 қоймаған екен. Айтпақшы, қай андай пропусктер алынғанын көрейін деген едім, ондай көрінбеді. Так, келесі бізде ID 11 90 95 40 19, так, 40 19 60. Так, осындай аккаунт бізде. Бұл Әзербайжан дейді, Әзербайжан игрогы және де бізде ютубері. Әзербайжан деген гильдиясы да бар екен. В общем, өзі лидер екен, еще гранд екен регионда ма? Жоқ, регионда емес, иә, гранд мастер 508 дейді. Так, в общем, бұл жақтан да бізде андай, в общем ше, рангтен де, КБ-дан да бізде андай екен, гранд екен. Так, мынаның барлығы бізде фул ғой, иә, фул ма? Мынау андайлары, эволюциялары фул. В общем, так, мына жерде бізде көріп отырғандарыңыздай, бізде өте керемет ол клондарымыз бар екен, бірақ жасыл жоқ екен, неғып екен жасыл че то қоймаған сияқты ғой. Так, бізде мынандайын көретін болсақ, так, бізде мынандайларын көріп қояйық, список желанияларын. Так, друзья тастай аламыз ба? Біз бұларға тастай алады екенбіз, иә? Түркия дей ма? Түркше, түркше деп тұр ғой. Так, успехтерін көрейік енді, бұл қандай екен бізде. Так, в общем, көбінде бұл қазіргі сезонда бізде, так, отряд ойнайды екен и дуо ойнайды екен. Отрядтан, так, 518 кило және де осы 5 те 23, әдемі. И дуодан, так, осы 3 те 79. По идее, былай, былай болады. Былайынан көрейікші екен. Успех КБ деген, ойбай, 36 653 катка ойнаған ғой мынау отряд жағынан. И 144 403 кило бар. Оның 11 979-ы победа. Өте керемет. Және де бізде көріп отырғандарыңыздай, бізде мынандай бүкіл ма, бүкіл деп, бүкіл емес енді, біраз пропусктерді алып тастаған енді баяғыдан. Қай пропусктен бастаған мынау? Қандай мынау, қай пропуск мынау? Охотник дейді, охотница деген қай, охотник деген қай пропуск мынау, білетіндер бар ма? Мынау пропусктен бастап ойнағандар болса, в общем, сонда да лайк басып қойсаңдар. И, в общем, мына жерден бастап, уже жарғанаттан бастап, уже қалған полный алған екен. В общем, өте керемет енді, былай донатор деуге де болады. Лайкын да өздерің де көріп отырсыңдар, не деген лайк бар анада. Так, енді бізде келесі аккаунт, енді бізде, ойбай, енді бұл аккаунт басқа өзіме өте қатты ұнайтын аккаунт. Енді мына аккаунт маған беремін десе, мен ойламай ала салдым, сөйтемін де сатып беретін едім. Емай, 986 637. Бұл кім екенін білесің шығарсыңдар өздерің де. Анау Сұлтан деген бар еді ғой, Сұлтан деген баяғыдағы Сұлтан деген анау донатерский аккаунт анау. Ана бір бәле мың, бір бәле мың, бір бәле мың лайк жинап тастайды анау. 1 миллион, миллионда 500 мың, 400 мыңдап тұрып лайк жинайтын адам ғой анау. Көріп отырғандардай, так, қырық мың, үш жүз елу екен адам. Мына кезде қарасаңдар, былайынан қарасаңдар, жүз он мың алпыс алты ма, жүз он мың алпыс алты ма, неме өлі, сондай жинап тастаған. Ал мынау элитный пропустерді қарайтын болсаңдар, елу мың үш жүз отыз сегіз, қырық мың төрт жүз он бес. В общем, бұл жерде он мың, он жоқ, жүз тоқсан бір мың көріп тұрғандарындай, бұл жерде бір он мың, үш мың, бес мың, екі мың жинаған кездерін көрмейсіңдер, көріп тұрғандарындай. Жиырма екі мың, ойбай, екі мың екі жүз жетпіс алты, а, бар екен, чат, ойбай, чат деппін ғой, ойбай, құрсын, жеге бар екен, бар екен, бар екен. Мен құрсын өзіме көп алып кеттім ғой. Мә, мынандай бізде пони ма, неме білем, мынандай бірдеңе бар екен, мынандай шаш бас. И сосын мынандай шаш, сақал бар, и мынандай бізде Юнис, Юнус па, қандай еді? Юнус па, сондай киім, и бізде штаныдың қызылы. Топ уп ал гейм, топ уп ал гейм, просто просто пупио ма, неме бәле. В общем, сондай просто пупио. Так, успехтерін көретін болсақ, қанша катка ойнаған. Былай қарап отырсаңдар, өте аз катка ойнаған, өте аз катка. Алайда бірақ жинаған лайкын қарайтын болсаңдар, енді білмеймін, мынау разработчиктерге қатысы бар былай былай. Әйтпесе мынау мынандай каткамен 986 мың лайк деген мүмкін емес. В общем, сондай. Бұл бізде пропусктермен және де медальмен, лайкмен өте керемет. Андай, в общем, орындалады деген сөз ғой. Так, төрт жүз жетпіс алты, алты жүз елу алты, екі жүз тоқсан сегіз. Соңғы аккаунт бізде. В общем, мынау енді не бізде? Араб па, неме бәле? Бұл да бізде ютуберский значок бар ғой қазір. Қазір бұл ютуберский значокты да алу оп-оңай болып қалған. Себебі қазір TikTok, анау мынау ютубтан андайға поддержкаға кіретін болсаң, и отыз мың подписчиктен уже сондай болса, жоғары болса, бұл уже сенде уже мынандай значокта бола береді екен қазір. Мынау контент мейкер дейді, контент мейкер. В общем, контент түсіреді екен ол. А, всё, всё. Мынау емайт, мынау бассейн бит па, қандай еді? Сондай емес па пропускі? Мынау сондай бір бәлесі бар. Мынау сақалмен, мынау шляпа ұнайды осы пропуск. Қай пропускі? Мынау асты, кім отыр ғой асты. И мынау ассасин ұнайды. Мынау үшеуі де ұнайды бар ғой. Сақал ұнамай қалды қазір, неғып екен? Сақалым бар болса түсінесіңдер. Сақал жоқтар енді жақсы көреді сақал жоқтар. Ал сақал тағып тағып мынадай шығып кетеді, таға беретін болсаң. Так, в общем, полный каткасы отыз мың он бес катка ойнаған, оның киллі жүз жиырма бес мың жүз тоқсан төрт, дуодан бізде бес мың бес жүз алпыс төрт, бес мың бес жүз алпыс төрт рет ойнап, оның жеті жүз қырық бесінде жеңіп, киллі, так, жиырма бес мың бес жүз сексен киллі бар, так, солодан, бір мың сегіз жүз қырық төрт рет ойнаған, победасы жүз тоқсан алты, он бір мың жиырма жеті киллі бар. Е-май. Так, бұяғын көріп қой. О, пропуск деген қарамаппыз ғой. Пропуск, қазіргі пропуск бізде, бояқ пропусктерімізде алпыс төрт, алдыңғысында жүз отыз төрт. Бұл да таңғалатындай, бұл да бір екі мың, үш мыңды жинай алмайтын сияқты. Бірақ қарап тұрғандарында негізі мың бір жүз он бір, мың бір жүз он бір, мың бір жүз он бір екен. Екі мың үш сияқты тоғыз жүз тоқсан тоғыз, тоғыз жүз тоқсан тоғыз. Былай-былай жинап келгісі келген ғой негізінде, былай бірдей-бірдей қылып ше. Кейбіреулер бірдей қылып қойғанын қарасай, мынау бір мың жеті жүз, бір мың жеті жүз, мың бір жүз он бір, бір мың бір жүз он бір екен. Так, бізде мынандай пираттан бастаған, анау пират емес пе де, анау пират қой. Иә, иә, пират. Е, май, осы пропуск басқа болса. Пират, и потом анау, анау пирамидада жүретін кім еді анау? Анау сап-сары бір бәле бар ғой анау. Соның пропусктері маған өз басыма өте қатты ұнайды. Саған қай пропуск ұнайды және де қай аккаунт саған ұнады? В общем, осы видеоның астына комментарийға жазып кет және де арнаға тіркеліп, осы видеоға лайк басып кет. Ал ендеше осымен видеоны аяқтайын. Сау болыңдар. Келесі видеода кездескенше аман сау болыңдар.